облыс орталығында карантиндік шаралар күшейтілді тұрғындардың қала ішінде жеке көлікпен қозғалысы шектелді енді қызметкерлер үймен жұмыс орнына мекеме немесе орын басшысының берген анықтамасы арқылы ғана кедергісіз қатынай алады тұрғындар үйден тек жұмысқа баруға немесе ғазық түлік дәрі дәрмек сатып алуға шығалады. бүгінгі таңда StopCovid.kz сайтына қызметін жалғастыру үшін 7338 ойымен үш жүз сұраныс келіп барлығы 1732 өтініш мақұлданды бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте шаһар басшысы абат шыныбеков мәлімдеді коронавирус инфекциясының алдын алу және жою жөніндегі кезектен тыс комиссия отырысының шешімімен 16 алтыншы наурыз күні қалалық арнайы жедел штабы құрылды осы күнге дейін 6 рет жедел штаб отырысы өткізілді қала аумағындағы кіреберістерде тоғыз блок бекет орнатылды күн сайын карантин режимін сақтау мақсатында шекарада 167 қызметкер жұмыс атқарып жатыр бұған дейін шаһарға көліктің кіріп шығуына тыйым салынса енді транзиттік көліктердің тоқтауына шектеу қойылды баға өсіміне жол бермеу бойынша да облыс орталығында арнайы рейдтер жалғасуда әлеуметтік маңызды азық түлік өнімдерінің бағасы күнделік бақылауда қандай да бір өнімнің жетіспеушілігі немесе тапшылығы жоқ қазіргі таңда барлық өткізу бекетінде талаптарға сай тиісті жұмыстар атқарылуда блок посттардың айналасында ә, бәрі де қалаға келіп өз шаруаларын бітіргісі келетіндер де бар мақсатты келе жатқандарымыз да бар мақсатсыз келіп жатқандар да азаматтарымыз әлі де бар екенін айтқым келеді сондықтан да барлық түсінік жұмыстары да осы блок, -блок бекеттерде өту ережелері де барлық тұрғындарымызға жеткілікті түрде ә, жеткізіліп отыр сонымен қатар аудандарымыздағы оларда да шектеуге байланысты аудандарымыз, аудандарымызда азық түлікпен басқа да қазіргі көктемгі далалық жұмыстарға қатысты жанар жағармай ә, басқа қосалқы бөлшектермен қамтамасыз етуді көздеу мақсатында тоқтаусыз қызмет көрсету мақсатында аудандарымыздан 2114 көліктің шаруашылықтардың жеке кәсіпкерлердің тізімі нақтыланып аудан әкімдіктерімен бірлесе отырып аудандардағы жедел штабтардыңмен бірге нақтыланып отырып олар да бүгінгі таңда блокпостарға тізім ретінде беріліп отыр өздеріңізге белгілі сонымен бірге сегізінші сәуірден бастап қала аумағындағы күшейтілген карантин режимінің екінші кезеңі яғни айтқанда азаматтарымыздың және жеке көліктің жүріс тұрысына шектеу күшейтілді яғни сегізінші сәуірден бастап қала аумағында кешкі сағат жиырма бір нөл нөлден бастап таңертеңгі сағат алты нөл нөльге шейін қозғау жеке көліктердің қозғалысы шектет, шектетілді бұл жөнінде бұл қатаң тәртіпке бақылауа алынатын болады